Ақмола облысында жастардың 5% екі қолға бір күрек таппай сенделіп жүр. Облыстық жастар ресурстық орталығының мамандары осылай дейді. Жұмыссыздық деңгейін төмендету үшін Көкшетауда кезекті жәрменке ұйымдастырылды. Оған 30 шақты кәсіпорын қатысып, 200-дей жұмыс орнын ұсынылды. Араларында 10-нан аса мемлекеттік мекеме бар. Жалпы осындай жәрменкелердің көмегімен жыл басынан бері аймақта 700-дей жас жұмыспен қамтылған. Өңірдегі жастардың жалпы саны 150 мың. Жоқтайды.